праймериздің шешуші кезеңдерінің бірі мәреге жақындады. 11 мыңға жуық үміткерден ең мықтылары іріктелді. Ел тарихында тұңғыш рет дауыс беру науқаны электронды түрде өтті. Бұл шешім COVID-19 пандемиясы кезінде жарияланған қауіпсіздік шараларын сақтау мақсатында қабылданды. Дауыс беру үшін партия мүшелеріне бірнеше формат ұсынылады. Сайлаушылар мобильді қосымша арқылы праймериз.кз веб-порталының көмегімен учаскеде онлайн дауыс беру, сондай-ақ интернет қосылмаған аудандарда бюллетен толтыру арқылы дауыс бере алады. Онлайн форматта дауыс беру реті бірыңғай. Партия мүшесі өзінің жеке сәйкестендіру нөмірі мен телефон нөмірі арқылы тіркеліп, дауыс беру бөліміне кірген соң ақпараттық жүйе электронды бюллетен толтырады. Сайлаушы бір немесе бірнеше кандидатты таңдап, өз шешімін SMS паролмен мақұлдайды. Ең соңында ақпараттық жүйе сайлаушыға оның дауысы қабылданғаны жайлы хабарлайды. Праймериз ережесіне сәйкес, екі мәрте сайлауға қатысып дауыс беруге болмайды. Дей тұра, әрбір сайлаушы дауыс берерде бірнеше кандидатты таңдай алады. Праймериз науқанын автоматтандыру, қауіпсіздік шараларын сақтай отырып, сайлауды оңтайлы, ашық, жариялы түрде өткізудің бірден бір жолы.